Бірге мен, Дейлин. Достар, қалайсыңдар? Және де бүгін менің қасымда Айшуақ. Бәріне сәлем, достар, қалайсыңдар? Короче, бүгін біз деген осы контент жалғастыратын боламыз. Бүгін Дейлиннің кузницасымен, яғни менің кузницаммен. Кузница? Ойбай, кузница. Мынаның кузница деп тұрсың ба? Так, бүгін, достар, менің замок башнямен, яғни қалай еді? Ойбай, Башня, ау, қорған. Қамал, менің қамалыммен Айшуақтың қамалына, короче, соғысатын боламыз. Короче, бүгін бізде осындай бір қамал салдық. Мынау менікі. Іші пустой әлі, достар. Мінекей. Достар, мән бермей қойыңдар, біз просто шаршап тұрып, түнгі сағат 11:30-да мына видеоны шаршап, ұйқымыз келіп түсіріп отырық. Дейін сәл сәл шатасып отыр, достар. Кішкене алжиын дегенбіз. Так, достар, короче, қазір осы біз өзіміздің креативте бірінші қамалдарымызды қорғайтын болғанбыз, андай ловушкалар істеп.